Сәлем! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы элементті жою және кірістіру. Бір өлшемді массивтерде әдістер көмегімен әр түрлі іс-әрекеттер орындауға болады. Солардың әр қайсысымен танысып көрейік. Бірінші append әдісі. Бұл массивтің соңына элементті енгізуге көмектеседі, яғни бұл жерде A массивінің соңына X элементін қосатын программа кодтары көрсетілген. Келесі әдіс insert әдісі деп аталады. Бұл жерде екі өлшем көрсетіледі. Біріншісі ол орын, екіншісі элемент. Яғни ең орынға X элементті кірістіреді. Келесі pop әдісі бұл массивтегі индекс бойынша элементті жояды, өшіреді. Егер индекс көрсетілмесе, онда соңғы элемент өшіріледі. Келесі remove әдісі бұл жерде X мәніне тең элемент, ең алғашқы элемент өшіріледі, яғни A массивіндегі X мәніне тең элемент өшіріледі. Келесі әдіс count әдісі бұл массивтегі X-ке тең, яғни көрсетілген X мәніне тең элементтердің санын анықтауға көмектеседі. Енді осы көрсетілген әдістер бойынша мысалдар қарастырайық. Бірінші мысал, бұл жерде A-ын бір өлшемді массив берілген, осы массивтегі тек бірақ элемент 0-ге тең, 0-ге тең элементті өшіріп, массивтің ұзындығын қысқарту қажет. Бұл жерде егер if i-іміз тең болса 0-ге, онда k i-ге дейімізде a pop арқылы, яғни pop әдісі арқылы k-ны өшіріп тастаймыз. Келесі екінші мысал, bn бір өлшемді массив берілген, осы массивтің k-ншы орнына жаңа элементті кірістіру қажет. Яғни бұл жерде біз b insert деп k-1 өтір x деп аламыз, бұл жерде k деп алмаймыз, себебі индекс бір санға артық болғандықтан k-1 деп аламыз. Келесі өшіру және кірістіру жобасын қарап көрейік, бұл жерде ұзындығы n-ге тең болатын массив берілген, кездейсоқ сандармен толтырылған. Осы жердегі ең кіші элементті өшіру керек, ең үлкен элементті өшіру керек және массивтің соңына осы екі элементті қосып беру керек. Енді программалық кодын қарайтын болсақ, бұл жерде минимум мен максимумды анықтап, максимумды p-ға, минимумды k-ға меншіктеп алған және pop k pop p арқылы өшіріп тастаған массивтен ең соңында append арқылы минимум мен максимумды соңына кірістіріп берген. Нәтижеге қарайтын болсақ, бізде массивтің соңына екі элементті қосып беріп тұр. Сонымен бүгінгі тақырып сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Сіздермен бірге болған Тұрмағанбетова Жанат Амангелдіқызы. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.